Алматының маңындағы ауыл тұрғындары ауыз суды ваннаға толтырып қойып қолданады. Ол таусылғанда көлік жуатын жерден сатып алады. Тұрғындардың айтуларынша, Бесағаш ауылындағы Алматау тұрғыны кешеніне 2 жылдан бері тұрақты су берілмей келеді. Үйдегі ыдыс аяқтың бәрін суға толтырып қоямыз деген кейбір тұрғындар басшылық тіпті төбе көрсетпейді дейді. Ал жарнамасын жаңғыртып қолданысқа былтыр берілген үй тіпті қалалық су құбырына қосылмаған екен. Вот ваннамыз үсті толып тұрады, потому что аяғасына су өшіп қалады. Туалетіміз сасыйды сөз. Тұрғын үйіміз жаңа болса да тұрмысымыз ескі дәуірде қалғандай деп қамыққан тұрғындар 2 жылдан бері су мәселесі шешілмей келе жатқанын айтады. Кір жууға су таппай, киім-кешектің бәрін көлік жуу орталығына тасыймыз дейді. Суды береді. Уақытша береді, өшіріп тастайды. Не ыстық су жоқ. Хотя квартплатасын, коммуналканың бәрін алады ақшасы. 5 литр суды 50 тенгеге сатып алып, күніне 500 мың тенге жұмсайтын айтқан жұртшылық айлығымыздың жартысы суға кетеді деп отыр. Бұл жерде инвалид, ДЦП мен ауыратын балалар бар, 2-3 бала. Олар қалай не қылады? Еще инвалид коляскада отыратын кісілер бар. Оларға да. Мұндағы тұрғындардың айтуы бойынша ауыз су берілген жағдайдың өзінде жоғары қабатқа су жетпейтін көрінеді. Өйткені әр подъезде мынандай арнайы ауыз су беретін аппараттары орнатылған. Ал тұрғындар айтады, бұл кәсіп жасап ақша табудың тағы бір тәсілі дейді. Ал жергілікті билік өкілдері су құбырын алмастыру жұмыстары жүргізіліп жатқандықтан судың жиі өшетінін мойындап отыр. Оның үстіне тұтынушыларды толыққанды сумен қамтамасыз ету үшін қуаттылығы жоғары сорғыш орнатып жатқандарын айтады. Алматы су бізге тариф үлкен қойды. 10,5 миллион ақша теңге қосу үшін осы суға. Біз оны осы қымбат. Ауыз судан әбден тарыққан тұрғындар әлі тарқар емес. Себебі бұлар басшылықтың бірнеше рет берген уәдесіне әбден тойғанбыз дейді. Ал Талғар ауданы құрылыс бөлімінің басшысы Мәди Отарбаев айдың соңында суды қосып беремін деп уәде етіп отыр. Әлібек Шынтемір, Влад Шишко, Информбюро, Алматы.